Шымкентте құны 1 миллиард теңгеден асатын 116 гектар жер учаскесі мемлекет меншігіне қайтарылды. Қалалық прокуратура келісім шарт бойынша міндеттемелерін орындамаған 17 жер қойнауын пайдаланушыны анықтаған еді. Осыған байланысты жергілікті атқарушы органдар 7 келісім шартты бұзды. Сондай-ақ прокурорлар пайдалы қазбаны заңсыз өндірудің 5 дерегін әшкереледі. Кінәлілер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айта кеткен жөн, мемлекеттен пайдалы қазбасы бар жерлерді алғанда жер қойнауын пайдаланушылар әлеуметтік шарттарды орындауға міндеттеледі.